Сасақ, неге сен гейсің? Мен гей емеспін. Сен гейсің. Подкаст. Сен сасақ туралы не білесің, айтшы. Сасақ деген кім? Сасақ туралы мен біраз нәрсе білемін негізі. Қанша жыл болды? 2-3 жылдай болып қалды ғой. Сол басында мектеп оқып жүргенде TikTok-тан байқадым, көрдім. Сол кезден бері ана ноутбукты қойып видео түсіріп жүрген кездерінен бері білемін. Сол кезде бір қалай араласып кеткеніміз есімде емес негізі. Қалай сөйлесіп кеткеніміз. Мен TikTok бастамай тұрып біріншіден TikTok түсетін болған. Агрессивный, короче, қазақ секілді. Орысшаны жек көремін. Мен осы туралы айтқым келеді. Бұл қалай болды негізі өзі. Сол карантиннің уақытында 2020-21 жылдары мен TikTok-қа кіре бастадым. Жай қарап деген сияқты. Сол уақытта былай болды. Орыс тілді контент әрине басымырақ болды. Және жаңағы қалай айтса болады. Қазақ тілді контентті адамдар, қазақ тілді TikTok түсіретін біреу болса, адамдар бірден көздеріне қалай айтса болады, бір нашар трэш контент дейді ғой. Сондай қазақшаның бәрі. Туалеттің айналасындағы әзілдер деген сияқты, боғауыз сөздер, осының бәрі қазақша болады міндетті түрде дегендей бір ой қалыптасып кеткен. Мен соны алдымда, ал неге қазақша ешкім заманауи немесе бір кішкене бір сондай контент түсірмейді деген сияқты да. Міндетті түрде боғауыз сөзі болу керек па дегендей. Мен сөйтіп бастап көрдім, түсірдім. Арасында кішкене артық кеткен кездерім болды. Қатты бүйтіп қазақ тілі деп. Бірақ сөйтуге де тура келді. Басында солай, басында кішкене сөйтуге тура келді. Бірақ кейін адамдардың сол қазақша TikTok түсіре бастағанын байқадым. Содан кейін енді әрине мен бастадым деп айта алмаймын. Бұның барлығын бұл жаңағыдай қазақша түсіру деген нәрсені бұл бұрыннан бар, бірақ жаңағыдай 2020-дан 2020-21-дің кезде. TikTok қашан пайда болды? TikTok ол 2019-18 16 ма? Мен әйтеуір Musical.ly ма? Сол 2016-ға дейін болғанын білемін. Сол есімде сол кез. Кейін ол ауысып кетті ма, не болып кетті сол? Сондай болып кетті, в общем. Негізі TikTok өте бір қолайлы форматта болды. Біз бұрын Instagram андай жылдам деп ойлап жүрдік та. Ал TikTok одан да жылдамдатып жүрді. Контент тұтынуда. Мысалы, сен қазір Ғұбайдулла, сен қазір Ғұбайдулла деп атын айта беремін. Сен мысалы жылдам контент бұрын баяу, мысалы сен ұзын нәрсе қарай аласың ба? Ұзақ нәрсе өзіңді байқайсың ба? Жетінші сыныптан бері андаймын. Перейди к сути, уложись 20 слов или меньше деп жүргенмін. Жек көремін ондай ұзақ болып кеткендер. Жетінші кластан бері сондай ма соны білемін. Окей. Бұл менше сол бағана сен айтқан беймәлімде түскен буындар, ұрпақтардың айырмашылығы сияқты шынында да ақпараттың көп және көп болған сайын сен бірден тура мағынасын іздейсің. Мысалы мен бір ұзын пост көремін ғой, 5 слайдтан тұрады. Мысалы факт-чек KZ бар ғой, соның факт-чектері 5 слайдтан тұрады дейді, 5-6. Сонда мынау бір нәрсе шын ба дейді, басына кіріспені түсіндіреді. Кіріспе. Сол біз бұл жалған ақпаратқа қалай келдік. Сосын соңында бұл шын емес деп ақырын айтады. Мен де соны алғашқы 4 слайды бірден айналдырамын да, соңында шын ба, шын емес па деген слайдты ғана оқимын. Сол ғана жеткілікті, соған сене саламын да енді, бірақ олар өзінің әдістемелері бар, шын айтады олар расында да. Сол қысқасы жылдамдық, уақытын үнемдеу туралы осындай. Тіпті мен бұрын көп оқитынмын кітап. Қазір азырақ оқимын. Қазір тек бір шолып шығасың ба? Дұрыс емес деген жерін. Қазір мен Википедиядан мазмұнды оқи саламын кітаптың деген сияқты. Ол енді қазір заман сондай болып кетті. Не ғой, просто қазір заманда ең құнды нәрсе не? Уақыт қой. Адам уақытын құртқысы келмейді, мысалы. Оқып сразу тік Википедия оқи салады да. Мен кітапты оқыдым достар деген сияқты сондай темада. Бізде сондаймыз ғой. Типа шарим деп жүреміз.
бірақ негізі толық оқымаған болуымыз мүмкін ол жаңағыдай кітапты болсын бір туындыны. меніңше ЛГБТ-ға қарсы адамдарды дәл солай үстіртін қарайтын сияқты деп бұрып жібересің әдемі. сен Сен бұрып жіберетіндер. қанша рет осындай переходтар жасадың уже? Иә, ең бастысы транспереход жасама деп. Ойбай транзишнді. Иә, қысқасы мысалы негізі дәлелденген нәрсе бірден айтамыз. Біз кішкене ЛГБТ туралы сөйлейміз, өйткені біз сондай Қарсы емессің ғой? деп па? Айттым ЛГБТ. Қарсымын. Неге қарсы емессің? Қысқасы ол ЛГБТ мысалы мынандай оқиға болды жуырда. Бағила Балтабаева деген кісіні естідің ба? Конечно жоқ. Конечно жоқ. Өйткені ол Қазақстан ата-аналар қауымдастығының басшысы, және біз ата-аналармен байланысы үзілген ұрпақпыз ғой, сондықтан біз оны танымаймыз. Қысқасы ол ЛГБТ-ні балаларға пропаганда жасауға қарсы петиция ашты да, ол петицияны мұғалімдерге үгіттеп жатыр, үкіметте, бюджетте істейтін қызметкерлерге үгіттеп, солар қол қойдырып жатырған. Бірақ енді оның қателігі деп айтсақ болады, кішкене оның дұрыс емес екендігін түсіндіретін болсақ. Адам құқығын таптау. Бірінші адам құқығы бұл. Екіншіден, егер ол баласына уайымдайтын болса, біріншіден меніңше сен балаңа уайымдайтын болсаң, гей болып кетеді деп ше. Сен ондай ақпараттан алдымен өзің тыюың керек та. Сен меніңше бәрі телефоннан уайымдайды ғой. Телефонда гей пропаганда жүріп жатыр деп ойлайды да. Ал сен 18 жасқа дейін балаңа телефон ұстатпауың керек та ендеше. Ең алдымен ата-ана құқылы. Ал ол бүкіл жауапкершілікті жаңағы гейлерге теліп қойғанда. Екіншіден, сен балаң гей болса, сен оны өзгерте алмайсың. Кері. Яғни Балаң гей болса дәлелдейсің. Дәлелді маған сіпір. Қысқасы сығылған пастаны қайтадан тюбикке кіргізе алмайсың деген сияқты. Өйткені бұны ғалымдар, психиатр, неше түрлі нейробиолог бәрі дәлелдеп тастаған. Ориентацияны таңдамайсың, ол мысалы 3 фактордың несі дейді, қосындысы. Ген, ақыл, жүрек, қайрат. Ген болуы мүмкін, генетикалық. Және нейробиология, биохимия және психология. Осы үшеуінің қосындысы. Ал егер сен гей бола тұра бір психологиялық сенде ауытқулар болса, қиналсаң, ол сен гей болғаныңның себебі емес, қоғамның қысымы. Қоғам не ойлайды? Стигма дейді ғой. Стигма, гейлер ауру болады, гейлер андай-мындай болады деген қысымда өмір сүргендіктен сен отбасыңда, достарында сенде психологиялық, психикалық қиындықтар, депрессия және тағы да басқа пайда болады. Ал егер қоғамда гейлер ол норманың бір варианты деп түсіндірсек, онда ол адамда психикалық ауытқулар соншалықты болмас еді деп айтып тастаған. Қысқасы вердикт барлық ғалымдар дәлелдеді. 73 жылы Американың психиатрлар ассоциациясы жоққа шығарды. Ауру емес екен. Ал 92 жылы халыққа дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы аурулар классификациясынан алып тастады. Және қазір ол сексуалдықтың бір түрі деп айтылады. Сол, яғни енді білмеймін даже айтуға болады. Амилай мен Никонетке қалай қарайсың? Стабильно, жақсы қараймын. Жақсы қарайсың ба? Көзі қырымен қараймын ғой. Негізі білмеймін, біздің тиктоктағы жаңағы көресің ғой, солардың видеосы шыққан кезде, коммент пікірлерді оқыған кезде, білмеймін, қазір жаман пікірлерді аз көретін боламын. Адамдар үйренісіп кетті ма, білмеймін. Нормаға айналып жатыр ма, жаймен сондай бір несі байқалады. Әрбір қоғамдан да бір новый нәрсе шығады, ол ортада осы неге талқыға түседі, сосын шешіледі де, сіңісіп кетеді. Мысалы
91-ға шықты. 91 2015. Шықты. Мынау питиктер шаштарын бояған Олар сол кезде гей болды. Иә, бір екі жыл неше түрлі сұхбат болды, мынау шақырады ток-шоуға бәрі сөйлеп, шаш бояған гей мынау қоғам қарап отырады да, сөйлеп, мә сондай ма ойлар түзіледі де. Қазір олар әперемай, короче. Эталон да мысалы. 91, любой концерт 91. Олардан мысалы, Никоно Тайм Амбела шықты. Парс, қазір бәрі тұрды, ондай дұрыс емес, ауысып білем, күттім міне деген сияқты. Қазір тұрды мен екінші әйелім ғой, мақырыңа не сұрайсың деп. Сондай сияқты да, ол қоғамға кіретін ой нәрсе. Талқыға түседі. Иә, өйткені мен ойымша адам тіпті супергеройлар пайда болса да үйреніп кетеді. Мысалы, өрмекші адамға нью-йоркерлар күнде адам құтқарып жүр. Анау мал қайттан менің қызымды қорқытып жүр бірдеңе деген сияқты сондай. Бұл енді неде супер қаһармандар да. Иә, бұл кішкене. Бізде кішкене әмір кішкене гик. Мен де гик. Гик пен гейді шатастырмаңдар деп. Иә, сен жаңа айттың ғой. Написано гау. Қоғам үйренседі деп айттың ғой. Шында да Pew Project деген бар, зерттеулер жасайтын ұйым. Сол қашан 2000 жылдардан бері бірнеше зерттеу жасаған, және жыл сайын гейлер ЛГБТ-ға деген толеранттық сәл пайыз бойынша өсіп келе жатыр. Және ол көбінесе дамыған елдер мен батыс елдерінде, екі Америка, қос Америка және Еуропада жақсы, ал Азия мен Африкада төмен. Мысалы, гейлер қоғамда норма деп қабылдау керек па деген сауалнама жасаған. Мысалы, білмеймін, Африкадағы елдерде 9% жоқ деген қарсы. 9% ғана қабылдау болады деген, яғни қалған 80%-ға жуығы қабылдамаймыз деген Африка елдерінде. Ал Ресейде 22% болған, бірақ Ресейдегі пропаганданың кесірінен 22%-дан 14%-ға түскен. Қабылдаймыз дейтіндер. Яғни жыл сайын қалғандар өліп қалды соғыста. Ресейде андай ғой, жыл сайын пропагандаға қаншама қаржы жұмсайды, ми шаю деп айтады көптеген зерттеушілер. Және Ресей өзін батысқа қарама қайшы қоятын ел да, үнемі солай болған, империя кезінен бастап. Сондықтан тарихтан білесің, Ресей империясы өзін андай Ресей Европа емес, Ресей Азияда емес, Ресей бөлек медиа. Менше қазақтар содан көшіріп алған сияқты. Анау мен қазақпындағы жол бар ғой. Мен қазақпын өліп тірілген, Еуропада емес, Азияда емеспін мен, материкпін жетінші дейтін фраза бар ғой. Сол кішкене әр ел жалпы өз жолымыз бар деген ге ұмтылады. Жоқ, орыстардан көшіргенде мәселе не ғой? Қайтсам болады. Басында бір ой тұрады, ұмытып қалдым ғой. Басында деріске деген тұрам, тарс айтып отырмын да ұмытып қалдым. Прям сөйлеге қойып қояды. Айтпақшы, өз жолымыз бар дегенді орыстар немістерден көшірген. Зондервек деген өз жолы орыстар, ал біз одан көшірдік болып тұр ғой сонда. Не? Қой, тағы ұмытып қалдым ба? Вот 19 ғасырда жастар көрдіңіздер, жастар осындай болады. TikTok көретіндер. TikTok құрту керек. Не, 19-20 ғасырда Ресейде зиялы қауым қалыптасады ғой. Уже Петр бірінші өзінің тірлігін істейді. Еуропадан көшіреді барлығын. 18-дің басында ол. 1700 жыл енді бастады ғой. Істегеннен кейін последствиясы болады. Соны қабылдайтын қоғам екіге бөлінеді зиялы қауымдар. Біріншілер Петр бірінші дұрыс істеді, біз Еуропадан жақсы нәрсе алдық дейді. Ал екінші топ Петр чмо. Біз Еуропаға ереміз деп өзіміздің орыстығымызды жоғалталық дейді. Сол жерден қалыптасады екі жаққа ше. Европашылықтар, иньяқта орыстар, славяншылдар. Біз Европа емеспіз. Біз Азияда емеспіз, біз бөлек Ресейміз дейді. Осы тема неден оқып қалған? Ганделевскийдің Россия, Европа кітабын жазылған. Ұмытып қалдым. Бір жыл бұрын оқыдым да. Күшті ғой, қызық ғой. Мықты. Сосын кешелері Әлішер деген биші бар ғой. Атын Әлішер Бексұлтан ба?
ұмытып қалдым. Мен де ұмытып қалдым. Әлішер Жерден шығады ғой. иә, аты Әлішер. Көрдің ба, соның киіз үйде 2 қызбен үшеу болып билегенін не просто Киіз. көрмедім. қайталадым дейсің ба? Жоқ. Не істедің? Не істеген біз қазір сұрамай ақ қояйық. Иә, жақсы. Сезім сиқырлы ғаламат болды. Қысқасы сол биді сендер қазақ мәдениетіне бір қастанды қорлық жасады деп ойламайсың ба? Жоқ. Ойламайсың. Әмір сен? Мен жоқ. Менде жай сұрақ, ол не үшін олай болды? Бұл неге бұлай болды? Ары қарай былай, ойбай менің жаныма тиіп жатыр, ойбай. Анау бұрында да не болған жоқ па? Бір қыз сәукеледе емшекпен түскен жоқ па? Бәрі бір ай максимум. Ойбай, қазақ мәдениеті. Сондай болды да. Алар киіздің ішінде билет что ғой? Типа көбінесе жігіттер ғой, қазақ анау мынау дейді. Иелерінде өтірік намыс қой, былай қаратсаң. Иә. Тағы намысын ұрып баратса, бар да өзі елің үшін күрес, на топашылау. Сен өзің не істеп анық сенің еліңді тонап жатыр, сонымен күреспейді де, жоқ. Айдалада үш қатын билеп жатыр ана жерде, көтін ашып. Соған еще қол бұлғап алады да. Екеуі әйел, біреуі еркек. Біреу еркек па? Мәселе ода емес. Мәселе жынысында емес. Мәселе Біз сексист емеспіз. Кім болса ол болсын. Елін тонап жатыр, елін бытшын шығарып жатыр. Былай қарап отырсаң, тұрды да әлі ала алмаған жауынан көреді, үйге келіп қатыннан көреді дейді ғой. Сондай тема болып жатыр да реально. Иә. Солай сияқты. Бұл біздің пікіріміз. Дисклеймер, иә. Негізі мен де оның месседжін онша түсінбедім. Хайп деуге де келмейтін шығар, бірақ білмеймін, қысқасы ол өз айтады, бұрыннан бері осы идеяны істегім келді, өзім сондай челлендж ба сондай сияқты нәрсе болды дейді. Және оның бір даже комменттердегі пікірлерді оқыдым. Киіз үй соншалықты бір пікір былай айтады. Киіз үй ол біздің болмысымызға сіңген нәрсе. Қаншама адам, қазақ баласы сонда тәрбие көрді, қаншама ұлттық тәрбие алдық, қаншама қиын қыстау кезеңде, ашаршылық кезінде мысалы киіз үй бізді құтқарды десе болады. Өйткені бізде енді пана жоқ қой, баспана жоқ. Киіз үй ғой бізді жалғыз баспана. Ал бір пікір. Екінші пікір, иә, сол баспана болды, мысалы ашаршылық кезінде, соғыс кезінде, бірақ сол баспанада бала жасалды, балалар. Секс болды мысалы. Ондай болмаған. Қысқасы екі пікір қалыптасты. Менше анау не баспананы киелендіру жағы кішкене біртүрлі сияқты. Сәл біртүрлі. Иә. Енді әркімнің сол ойы болады ғой. Орынды да, қай ой болса да, қандай болса да, бірақ жаңағыдай ойбай қырып жою керек деген нәрсе. Просто не да, ұйымдастырған кім еді вообще, үш би қатындармен ұйымдастырған кім еді? Жаңағы не Бексұлтан, Әлішер. Вот, короче, Әлішер уже ұтып тұр ғой, былай қарап отырсаң. Оған ұтқандарды не судят дейді ғой. Ол тұрды да бір видеосымен бүкіл халықты көтін ашып жүрді. Ол уже ұтып тұр да, бәрі оны жек көріп кетті, оған эмоцияңдай деп қалды, ұтылып қалып тұр да бәрі. Иә, өйткені сен өзің сондай манипуляцияға берілгіш болғандықтан ұтылып тұрсың да. Шынайы сен критика жағынан ойлайтын адам болсақ, біз ондай манипуляцияға берілмейміз негізі. Сосын бұған Ринат Балғабаев жақсы пікір жазып жіберді. Өз біреудің бұтын аңдыған халық өз бұты жалаңаш қалған халық біреудің бұтын аңдыса дайшықшан дамымайды. Яғни біз өз бұтымыз жалаңаш отырмыз да, кедейлік деп айтсақ, кедейлікте бұтымыз жалаңаш отырмыз және біреудің бұтын аңдып жатырмыз. Сәйкесінше біз өз бұтымызды ойлаған орнына ананы ойлап ел болмаймыз деген сияқты келтірді. Өте жақсы пікір. Және жаңағы қырып жою, өлтіру туралы көп айтады. Комменттерде байқаймыз. Соған мысалы бір қарапайым кері аргумент бар. Конституция деген. Конституцияда бірінші бап Қазақстан Республиканың азаматтары нәсіліне, ұлтына, жынысына, тіліне, әлеуметтік мүліктік лауазымдық жағдайына
тегіне, тұратын жеріне, дін көзқарасына қатысты алалаушылыққа және қылмыстық жазаға тартылмайды. Сен жай ғана білмеймін, сен жай ғана дүнгенсің, мысалы ұлтың басқа, ұйғырсың немесе орыссың, жай қазақ болсаң да сол болғаның үшін сен қылмысқа тартуға болмайды. Теги иностранки ғой. Не ол? Теги иностранки. Азаматтарды кемсітудің кез келген түріне тыйым салынады. Бұл конституция. Егер біз шында да адекватты қоғам құрғымыз келсе, біз осымен өмір сүруіміз керек. Және біреудің төсегі, біреудің бұты, ол әрқашан, әсіресе діни сенімі де, ол әрқашан біреудің өз жеке. Не істейсің оны сен? Наума керек ол. Ал енді қара, Бағила Балтабай сол балаларымызға әсер етеді деп уайымдайды. Мысалы, сен ең жас, сенсің. Екеуміз жастысыңдар. Саған бала кезде әсер етті ма? Гей фильмдер көрдің ба? Мысалы, гейлер бар фильмдер. Мен Инстаграмда немесе гей фильм түсірдің ба деп андай ыңғайсызданып кетсең, терілер мына жерде айтып қалмай, ойындамай. Жоқ, мен рас айтамын, көргем. Сол кішкентай кезімде де көріп қалғам ондай нәрселерді. Мен білмеймін, өзім бір басқаша сезініп, бір түрлі сезініп, бір өзімнің жынысымдағы жігіттерге жақындап кішкене бүйтіп басқаша қарап, ондай нәрсе болған жоқ. Мен бір санам өзгеріп кеткен жоқ, аяқ асты. Ол егер солай болса, ол значит туғаннан солай. Ол өйтіп сен көрдің, бітті. Ой, менде сондай екен деп бүйтіп біліп шықпайсың да ол. Сен белгілі бір жасқа дейін тіпті хетеросексуал бол деп ойлауың мүмкін. Жынысыңды білмейсің, 3-4 жасыңа дейін сен білмеуің мүмкін, сен қандай кімсің. Және қоғам қысымымен, әсіресе сен есейгенге дейін өзің түсінбеуің мүмкін. Қолыңа машина беріп қояды, кукланы сатқызбайды деген сияқты ғой. Дәл солай. Бірақ мен шын айтамын, мен кукла ойнағам, кішкентай кезімде кукла ойнайыншы деп кәдімгідей сұрап, маған әдейі кәдімгідей арнайы ұл бала кукланы алып берді маған, кәдімгідей. Кен емес, кәдімгі бала болады, нәресте сондай көбіне қыздар ойнайтын, нәресте куклды алып берді. Нәресте кукланы алып берді. Кәдімгі шорты киінген, кәдімгі ұл бала сияқты киінген, сондайды алып берді. Мен соны ойнап жүрдім. Одан мен білмеймін, бір жерім түсіп қалып, мен жынысымды ауыстырам деген ешқандай бір ойым болмады. Бір сондай қалыптасып кетті. Ондай болатын болса да, бірақ ол бәрібір оның қатысы жоқ. Менің бір кукла ойнағанымнан, немесе жаңағыдай нәрселерді көргеннен менің бір ориентациям ауысып кетіп, жынысым ауысып кетіп деген нәрсе мүмкін емес негізі. Вот осындай нәрсе. Мен мойындаймын, мен кішкентай кезімде біраз бәлені көрдім. Мен көрмеген бәлем жоқ. Ойма келген істедім. Бірақ ол нәрсе мүлдем маған әсер еткен жоқ. Мен қазірдің өзінде маған қыздар ұнайды. Мен гетеромын деп кәдімгідей нақты айта аламын. Осы? Басқа айтатын жоқ. Қатты тұрма, жынданып. Мен гей емеспін. Мен гетеромын деп. Бірақ мынандай нәрсе бар. Менің жаңа мысалы осылай сөйлеген мәнеріме, өзім ұстауыма, көп адамдар мені гетеро емес деп ойлайды. Хетеро. Біз хетеромыз. Хетеро емес деп ойлайды. Сен де сондай болды ма? Бір сырттан біреу қарап, сен ондай емессің, саған қыздар ұнамайды, саған еркектер ұнайды деген сияқты. Мен сен сондай деп ойладым деп айтатын қыздар да. Бірақ біз әлі сасақтың ориентациясын білмейміз. Біз оған тиіспейміз. Ол конституцияның бірінші заңы ескерту. Осындай нәрсе да, сенің мысалы еркек нәзіктеу болса кішкене, білмеймін, ойын ашық айтса, өзің кішкене еркін ұстаса, ол міндетті түрде хомосексуал болу керек, осындай, сондай кішкене. Бұл да стереотип қой негізі, дұрыс па? Сені де сөйтіп ойлағандар бар шығар мысалы, өйткені мен жұмсақ сөйлесем да адамдар. Плюс менде сырғам болды. Бұл да бір стереотиптің түрі ғой. Неге адамдар әлі түсінбейді соны? Түсінуге болады жаңағыдай, неге олар олай ойлайды деген нәрсе. Бірақ уақыты келген шығар кішкене ми қосып деген сияқты. Сол, Қайсар Қамзаға қалай қарайсың? Осындай сұраққа секіп кетсең.
таулау иә таулау джунглилау жалпы мына тиктоктағы мына стримде отырып жалпы тиктоктан ақша табатын адамдар иә олардікі дұрыс па? Мен енді өйтіп ойламаймын, жаңағыдай олар қате істеп жатыр, отырып алып ақша сұрап жатыр. Жоқ, мен қазір мына жұрттың атынан сөйлеп жатырмын да. Олар сөйтіп ойлайтындар көп. Жаңағыдай ойбай, қате ғой сендердікі, тикток стримде отырып алып, тиктокта отырып алып, өтірік видео түсіріп, ұржиып, ақша табасыңдар деген нәрсе, иә, мысалы, стримде отырып алып, халықтан қайыр сұрап деген сияқты, Стрим ба, видео ма? Жалпы, иә, тикток арқылы жалпы ақша табатын адамдарға кішкене қарсы, әсіресе стримдегілерге, стримде отырып алып, жаңағы өзінің донат жіберетін. Біреудің қалтасын санап кеткен бе? Біреудің қалтасын. міне. Не қаласыңдар десең, Біреудің қалтасын санамайды ешкім қалап жатсаң. жалпы просто түсіндіргеніңді қалап тұрмын да адамдарға, стрим деген нәрсе не деген сияқты, ол бір жұрттың ақшасын жеу емес деген сияқты, иә. Адамдар қайыршылық промакс қой. Ол қайыршылыққа жатады. Қайыршылық промакс. иә, және андай бар емес па, бір нелер бірдеңе сатып аласың, токен ба не деп айтады, жаңағыдай фигуркалар сатып аласың, роза не ішінде көп қой. сосын сол сатып алу арқылы соны жібересің, ал сосын соны жіберу арқылы анау қыз бар емес па, қайталайтын ше, адамдар не жібереді соны қайталайтын бір қыз бар еді. Көп ондай. Көп ондай. Розаға рахмет. Иә. Розаға рахмет. Олар өзінің бір несін тауып алады, мен қазір роза шықса былай айтам, ал тағы кристалл шықса білмеймін былай істеймін деп ше, жүрек шықса былай істеймін. Қазір миллион бар, миллион. Жаңа бар еді, спасибо деп екі қыз отырып алды. Менше бұл анау көрерменге бір контрольдің сезімін береді. Мен ананы басқарып отырмын, ақша жіберем, ал менің айтқанымды істейді анау. Өз өмірімді басқара алмаймын. Есесіне мен тиктокердің қимылын басқарамын. Бір ойынның формасы бар, әрине, ойында біз енді бір кейіпкерді басқарамыз. Тура сол сияқты, бірақ шын адамды басқарып отырмыз. Жоқ, көбінесе не деген, шетелдік тиктоктарда ғой. Қазақтарды одан дальше кеткен ғой. Ақтөбе ма? Ақтөбе дейді. Ақтөбе намысын қорғаймын деп қалтасында ақшаны жібереді деп. Ақтөбе 2000, Ақтөбе 3000 дейді. Чымкент 3000 лақтырады, Ақтөбе 5000 лақтырады, бір-бірімен жарысып. Андай туылған жер үшін намыстары оянып. Андайлар бар ғой, жаңағыдай машин GTA ойнап отырады бір жігіт, сол айдап жатқан көлігінің нөмірін ауыстырып отырады, осындай там жаңа Ақтөбенің жігіттерінің нөмірін деген сияқты. В общем, қалалар жарыстырады да. Қаланы Рудлада жарыстырады. Короче, кім көп жібереді, соны жібермеген қарсыластың машинасын жарып жіберем дейді ғой. Соған қазақтың түбіне жететін намыс дейді ғой. Сол қазақтар намыстар Ақтөбе үшін, наймандар үшін ақшаны күйдіреді, анау отқа адамға бәрібір қалтасына Каспийна миллион түсіп жатыр, 200 түсіп жатыр. Жігіттер, сол мысалы ойлаймын да, мен Чымкентскиймін ғой. Анау бүйтіп тұрады да не істеп жатыр. Чымкент бар ма, Чымкент, мен тұрамын да, қалай екен деймін да, мен отырамын да. Шымкент бар Шымкент деп Каспияға. Қалай деймін да. Типа ол ақшаны жібергенше білмеймін, өз балаңа бірдеңе алып бер, отбасын құрт деймін да. Айдаладаға білмеймін, как это. Бұл не сияқты әлеуметтік біз не сияқты бір базалық қажеттілігімізді орындап алдық. Енді әлеумет бізді мойындасын, қоғам мойындасын деген қажеттілік бар да. Ішкі бар, физиологиялық бар, Маслоу пирамидасы бойынша. Ең соңында бізді мойындасын. Ең болмаса сол стримдегі 100-200 адам көріп, мен Шымкент үшін 5000 аттым деген сияқты. Сондай бұл адам табиғаты. Ондай бар кезде, ондай адам табиғаты бар кезде, сол арқылы ақша табу да әрқашан болады. Бұл факт, әлде пікір ма? Қызым, мен айтып отырмын ғой, осындай жігіттер бар деп ше, өзім де солардың ақшасы істегенмін. Өзінде мәзім. Өзінде стримде істейсің ба солай негізі? Сенде андайың бар ма? Бүйтіп отыратын. Бізде қыс бойы сөйтіп істегенбіз. Енді ақша керек қой. Намысты жігіттер, қазақ мен деген намыс жігіттер бар. Ақша керек. Сөйтіп тоже істейміз. Қалалар жарыстырып, рулар жарыстырып сөйтіп. Потом уже ол тема қызық емес қой. Жарыстырғанша біз уже андаймыз да, қалаға шығамыз түнде. Прямой эфир қосамыз. Ақша жіберіңдер, бірдеңе істеліп істеңдер деп ше, мысалы 5000 теңге лақтырады да. Кеше көрдім. Голый жер қалада сөйтіп жүре бересің да.
типа өзім де қызық. жалаңаш жүрмін ба? Бір айтқан торс шешіп иә, қойды. бір айтқан Иә. 3 километр трусымен жүгірсең 75 мың теңге қыстырамын деген. Давай деп күтіп тұрамын. Аха. Болмай қалды, жібермей қалды ақша. бірақ жіберсе істейтін едім. Жіберсе смело. Иә. Жалпы сенің тиктоктарың сондай бір батл эксперимент деуге бола ма? Батл эксперименттер көп сияқты. Батл деген типа рэп батл сияқты ма или? Андай батл. Ер жүрек. Қоғамға қарсы. Сен панксың ба деп өйстіп сұрасың. Жалпы мен мысалы мойындаймын, тикток түсіру ол өнердің формасы. Иә. Егер кімді сасақты тиктокер өнер өкілі деп айтсақ, Өнер тану ғылымының докторы Молдияр Ергебеков. тарихта Өнер емес, өнер ма? Өнер, иә, қазақ өнер. мен мынандай бар, өнер әрқашан шекара бұзу. Бұл тарихқа қарасақ солай болған әрқашан. Қоғам бір өнер түрінен шаршайды, мысалы ренессанстан шаршайды, жай портрет салудан. Ендеше біз кубизм бастаймыз, сюрреализм, кубизм, дадаизм. Енді біз сен осындай қылып салмайды, сені геометриялық фигура түрінде салады, мысалы Пикассо, иә. Сөйтіп келесі деңгейде бұл модернизмнің бір формасы. Сол модерннен шаршайды да, енді постмодерн басталады дейді. Сол сияқты, енді мысалы сасақ бізде қазақ қоғамында бір моментте біз шаршаймыз, немесе әлдеқашан шаршап жатырмыз, бір типті образдардан, бір типті сюжеттерден, бір формадан шаршап жатырмыз. Мысалы зарлаған әйел, 90-шы жылғы криминал, осының бәрінен бір моментте тоқтайды, сосын жаңа формаға өтеді. Мысалы сасақтікі келемеждеу формасы, келе кету, күлкіге айналдыру. Маған ұнағаны Елизавета патшайым қайтыс болғанда сен соған иманды болсын, қандай стористерден салып жатқан адамдарға дәуір кетті, дәуір адамы өтті өмірден. Бір жағынан иә, сен соны күлкі қылдың, біз осы жерде шығарамыз сол видеоны. Иә, ол жаңағы нәрсе ғой. Бізде әлі де кішкене қабылдамай жатқандар бар да, ондай әзілдің, бір юмордың, жанр деп әлі қабылдай алмай жатыр бұны. Негізі бұл бұрыннан бар нәрсе. Жаңағыдай күлкі ету, келемеждеу деген сияқты, бір белгілі бір деңгейдің арасында, немесе шекарадан шығып кетуі мүмкін деген сияқты. Иә. Жалпы бізге де сол нәрсе келгені өте маңызды деп ойлаймын. Өйткені қанша проблема болып жатыр елде, қанша мәселелер туындап жатыр, соларға бір басқаша көзқараспен қарайтын адам керек деп ойлаймын, адамдар керек деп ойлаймын. Басқа жеткізе алатын кішкене ирония да деген нәрсе, самоирония дейді, өз ирония дейді ме, қалай айтады. Сол нәрсе маңызды жалпы адамдар үшін негізі. Иә, мысалы сен өзің қалмақпын деп айтасың, мысалы өз ирония. Иә. Не үшін екенін түсінбедім. Күлкілі, жай ғана күлкілі. Жалпы сасақ жүрген пост-ирония мен үшін. Сен негізі маған былай қарайтсаң, сен маған бір болашақта бір стендапер сияқты көрінесің. Андай болады ғой. Бір басқа жанрдағы кішкене андай достар бірдеңе деп емес, уже бір андай бұл перформанс болады. Иә, бұл андай не емес та, бір шекарасы бар стендап емес, уже кішкене басқаша деңгейдегі әзілдер, да сенің тиктогыңдағы әзілдер. Мысалы, мен ойлаймын, сен стендапқа шықсаң, сен солай да күлдірте аласың деп. Өйткені сенің тиктоктарың бәрі андай бір кадрмен ғана түсіріледі ғой. Сен отырып алып, оны бір кадр мына жақтан, бір ракурс мына жақтан деген сияқты ондай жоқ. Сен бір түсіресің, ол сол өтеді. Кәдімгідей күлкілі негізі видеоларың. Сол нәрсе. Сен қалай деп па? Мен сен негізі, мағандай қатты бүйтіп андай сен сабынсыз керек деп айтып жатқан шығар. Жел беріп жатсың, иә? Мен жел беріп жатырмын. Сен жел буазсың, жел буаз. Анау инструмент бар ғой, шотланддардың жел буаз деп аталады. Епке киіп алып па? Иә. Как раз не ЛГБТ жел буаз. Осы нәрсе негізі. Не деген мынау интеллектуал әзілдер болып кетті. Мен қазір осы подкасттан кейін шығып, маған қайтадан заводская настройка түсу керек болады ғой. Қайтару керек болады. В общем, жаңа не емес па сөз
бір шекараны бұзатындар кім еді? Өнер адамдары. өнер адамдар иә. Вот мысалы сен мен емес енді. Менде ғой. жақсы. Мысалы цивилизация дейікші, адам өркениет даму Иә. үшін қоғам сол өнер адамдардың артынан еру керек. Өнер адамдардан өнеге алса, новый тәрбие алса, ол мысалы өнер адамдары новый нәрсе ашады ғой. Соның артынан қоғам берсе, қоғам дамиды, өркениет процесіне түседі. иә даму деп сен нақты техникалық прогрессті айтып тұрсың ғой мүмкін. Техникалық емес мәселе. Мысалы гуманитарлық окей, мысалы философия. иә, көзқарас, ой, мысалы дамиды да. Ал мысалы примитивный общество дейді, мысалы қатып қалған бір состояние қалып қалған, олар орта ғасыр қалып қалған, мысалы ата бабам не айтты екен деп ше артқа қарайтындар. Консервативті мысалы ата бабам не айтып еді деп артқа қарайды да. Ал дамитын қоғам мысалы мынау өнер адамы ғой, вау сен не істеп жатсың, сен басек тауып аласың ба, бізде басек тағайық, это же круто, йо деп алдыға дамиды да, алдыға дамиды. Ал артқа атам не айтып еді, киіз үй асырады, бақты, ішінде тұрыс ембелеген дұрыс емес қой. иә сонда жаңа мақал ел болам десең ғылым біліміңді түзе. Жаңа мақал. иә жаңа мақал рубрикасы, Заманына жаңа сөздіктің жаңа мақал рубрикасы. мықты. өйткені біреулер жаңа бағила балтабайлар айтады, ел болам десең бесігіңді түзе, қызға бекітіп қояды бүкіл жауапкершілікті. Не? Қалай еді, қызы ұяттан кеткен елдің болашағы, қызы бұзылған ел жалпы өлген ел деген сияқты мақалдарды келтіреді да. Әйел бұзылса ел де бұзылады деген сияқты. Бұл да бір стереотип. Сол баяғы мақалдар ғой, сол 40 үйден тыйым деген нәрселер. Бітпейтін мақалдар. 40 үйге тыйымның несі бар, тыйымның жаңа интерпретациясы бар, дұрысырақ интерпретациясы. Оны мен кімнен естідім? Нұргүл Молдабай қызы, қателеспесем, дұрыс есіме түсті. Нұргүл Молдабай қызынан естідім, психолог. Ол айтады, біз былай ойлаймыз әдетте, қызға 40 үйге тыйым деп, 40 үй қызға тыйым салады. Сен бүйтпе, сөйтпе деп. Бірақ негізінде ол тыйым қызға емес, 40 үйге жасалған. Мысалы сен 40 үйдің адамдары қызға тиіспеңдер, қызды қорғау үшін айтылған. Керісінше көрме. Бұл жақсырақ интерпретация меніңше. Пайдалырақ, өйткені қыз, біз білеміз, қыз әдетте сол зорлыққа ұшырайтындар көбінесе қыздар, сәйкесінше соларды қорғау үшін 40 үйге тыйым салады. 40 үйден емес, 40 үйге тыйым салады. Көрме қандай? Какой великий казахский язык дейсің ғой. Не деген мәдениет болған бізде. Соны жоғалтып алдық қой деп. Барсетка дедің ғой жаңа. Барсетка деген нәрсе. Мен барсетка не үшін тағып жүрмін? Ойжұмбақты көрсеңіздер, бұл жерде кішкене жарнама деп па. Адамдарды шақырып жатырмын. Ойжұмбаққа барыңыздар, қазақша дубляжына. Сосын және тағы бір мәселе. Неге көп жігіттерді осы барсетка үшін сөгеді? Әсіресе әйелдер қауымы, қыздар қауымы. Жаңағындай мен маған ұнайды бұл нәрсе. Міндетті түрде мамбеттер тағып жүру керек па бұл нәрсені, иә? Иә. Сондай ма? Бұл мен түсініп тұрмын, бұл неге базарда сатушылардың сөмкесі көбінесе. Сондықтан кондуктор және базар, ал базар мен кондукторлар сондай стереотип бойынша төменгі санат деп санайды. Сондықтан сен сол төменгі санаттың атрибуттарын кисең, сен де бір базардағы сатушы деп ойлайды. Сондай сол елестейді. Андай студенческий нелер болады андай барсеткалар ше. Мысалы айтты ғой 2014-те оқыдым, студент болдым деп ше. Иә. Сол уақыттарда примерно пайда болды осындай тема мода, студенттерге осындай неге болады деп, бір дәптерін салып алады. Сол кездерде кішкене 4-1-3-те болады, мына жерде тұрады әдетте. Сол кезде пайда болды 2014-13-те. Үлкендеу болды. Ол кезде сопақ болмады ғой. Үлкендеу болды, сопақ болмады, сәкүш болмады. Ол жерге кәдімгі кейін дәптер салады, билет дәптерін салады. Сол кезде пайда болды деп ойлаймын, мен сол кезде көре бастадым. Сол кезде басталды да, қазір уже не болып кетті ғой, кринж. Мен сол нәрсені кейде негізі көріп кетемін, сол нәрсені бар ғой. Сен жаңағыдай это сейчас не в моде, бұл қазір енді сәнді емес деген андай кішкене сөгістер кетеді ғой. Сол кезде
маған жай ыңғайлы, мен осылай жүргім келеді. Ал не болды, ал мен қалтама толтырып заттарды салғым келмейді мысалы. Мен маған қазір зарядка керек, не керек, мен қазір мен иыққап рюкзакпен жүрсем, маған ол да ыңғайсыз, мынандай ыстық кезде, тем более маған ыңғайлы болды. Мен жаңағыдай осыны тақтым екен деп менің бір миым түсіп қалмайды, менің бір дәрежем түсіп қалмайды. ЛГБТ болып кетпейсің. Иә, мен ЛГБТ болып кетпеймін, тикток түсіріп кетпеймін деп. Иә, осындай нәрсе бар. Просто бұны абу бандиттер киіп тастады, киіп. Кімдер? Абу бандиттер. Абу бандит деген кім деп оғым қазір шығатын жерден. Иә, кім ол шында да? Абу бандит? Көбінесе андай ғой, абушкалар дейді. Діншілдер ма? Жоқ. Как сказать? Ол басқа. КТЛ Бұрын мысалы 2019-ға дейін Мамбет деген атау болды. 2019-дан 2020-ға уже абушкаға секіріп кетті. Сол тиктоктың кезінде пайда болды. Иә, сондай. Мамбет сөзінің характеристикасын бәрі абу сөзіне секіріп кетті да. Сол башсыздықта болады. Башсыздықтың ішінен асой болады. Иә. Пышақ болады. Кастет болады. Балдар шашқан көбінесе борецтер болады, абушкалар ше. Борец. Құласынған. Иә, джинсы киіп алады. И поздней ночью жүреді осылай ше. Билеп. Байқадың ба, егер абу болса, бір мұсылман атауынан екінші мұсылман атауына ауысып кеттік та. Мысалы Мәмбет деген мұсылман есімі ғой, Мұхаммед пайғамбардың қазақ қыланған нұсқасы. Абу дегенде мұсылман есімі. Араб енді, жалпы мұсылман. Иә, сәйкесінше бір стереотип бар болып тұр ғой бұнда. Бір гәп бар ғой бұнда. Бір сондай мұсылмандарға қарсы. Арабизацияға қарсы болып па жамағат? Мен арабизацияға қарсымын. Осы туралы айтып бере аласың ба? Конечно айтамын. Мен айттық қой, мен қазір айтқан кезде мына жерге амон кіреді де қолын бәрі алып кетеді. Не таққан ба? Арабша киінген амондар. Или жаңа ажықтан Максим тұрады. Аллаху акбар, жарыс. Білмеймін, арабизацияға қарсымын мен әмше. Мен қазақтың діні ислам, менде отбасымда өстім. Мен ислам білемін, базар ислам білесің ғой, үйде жүресің. Бірақ қанша ислам қабылдайын десең де қабылдан келіп үйренгенмен де организм аттарға айтып бар ғой, қабылдағысы келмейді. Қабылдап көрдім, бір-екі ай жүрдім, қайтадан қысып тастадым. Ол арабтардың діні деген көзім жетті. Мысалы қазақтар надан ғой, діни былай негесін сауатсыз ғой. Мысалы сен бір қазаққа барып арабша боғау жазып берсең, ол тұрады, мына священный ғой, машалла деп жүре береді да. Мысалы кезінде мәшһүр жүсіп көпеу сөйткен ғой, бәрі барғанда тұмарларына ше, бір жазып беріңізші, бір сүре жазып беріңізші, бірдеңе жазып беріңізші барған. Енді ширк қой, тұмар тағы ғой анау, бәріне боқтап жазып беретін бол. Бұл қайда жазылған бұл? Профессор айтқан бізге. Тарихтан мақсат алпыс айтқан. Боқтап жазып беретін болған. Арабша, арабша боғау сөздері, соны жазып. Бұл пранк қой нағыз. Мысалы ширк қой, мысалы тот же самый қазақтар 19-18 ғасырда исламға сауатсыз болған, қазір де сауатсыз. Шоқан Уәлихановты айтқан. Мысалы Левшин білесіздер ғой? Қазақтарда мұсылман емес деген шаманский обычай присутствует деген. Шоқан Уәлихановта былай енді қазақ болмаса еді ғой. Қазақ атын азан шақырып қойғанмен де мойындаймын, тоже косяктар бар, дұрыс шарт етпейді ислам дейді. Мысалы көбінесе бізде медреселер бәрі қайда? Медресе 10-11 ғасырда салынған, оңтүстікте, Қызылорданың бойында, Алматының, Тараздың бойында. Ал жоғары көтерілген сайын бірде-бір медресе көрмейсің, который 10 ғасырда салынған. Тем более ол салынған медреселер 10-11 ғасырда салынған, и то бәрінде әулиелер бар. Кім еді? Қожави, Арыстанбай, Қожа Ахмет Яссауи, Оқшата. Ал мысалы қазақтың понятиясы тәңіршілдік, ол магия ғой, магия бар, мистика бар. И сол 10 ғасырда ислам мен тенгрианство ұштасады осылайша, микс қатысады ғой. Сол кезде уже пайда болады әулиелер, Оқшата дейтін, Яссауи дейтін. Вот содан пайда болады да. Бірақ жаңағы кезінде біз аса
мұсылманшыл болмадық деген пікірге қарсы қазіргі мұсылмандар былай айтады негізі. Ол сол кезде болды да, сол кезде біз дұрыс түсінбедік. Бұрмаланып келді да тәңіршілдік арқылы. Ал енді біз тікелей Сауд Арабиясынан таза 7-ші ғасырдағы исконный религияны алып тұрсаң, қабылдамайды қазақтар. Ал соны қабылдап жүргендер, олар сонда радикалдар болып кетеді да, мысалы. Жоқ, дін деген ол не ғой? Маркетинг ход істейді ғой любой жерге барғанда. Мысалы, исламның өзінде қанша тармақ бар? 77 деп па? Былайынан ғой, мысалы, любой дін, любой жерге кіргенде, мысалы, чужой дом своими законами не заходит же. Мысалы, мен дінім дейікші, ислам бар, сен қазақсың да, келіп тұрмын да. Ма қабылдай сен, шите дейсің ғой ма анаң бәрін, мен тұрамын да. Сен деп бүйт. Саған бүйтуге бола ма? Бізде тоже бүйтуге болады. Сен деп сіңіп Абу Ханифа пайда болады сөйтіп ше. Бірақ оның өзі не ғой, как сказать? Сөз бар, маған ұнайтын сөз бар. Қайда кетіп бара жатсың мұсылмандық, мың жаққа тараған ағымың бар, адасқандық дейді ғой. Ол кім айтқан? Кім айтқан? Білмеймін, естіп қалдым, жүрдім, кайф алып сөзден ше. Қазір мына осы айтып отырған әңгімеміз қазір TikTokқа кетеді да, шамамен түсініп отырмын да. Біраз лайк жинап, қаралым жинайды. И комментте астында міндетті түрде бізге бір хейт кетеді. Бәрі ма хейтқа? Оған бәрібір екен білемін, маған да бәрібір. Просто жаңағыдай жаның ауырады да, сондай адамдар. Әсіресе ол жер TikTokта бізден кіші балалар да бар, олар да қазір дінге қатты жақын. Сол нәрсе бар. Діншіл болып кетпесін деп уайымдайсың ба қоғам? Иә, негізі бір жағынан ол да. Бірақ діншілдік саған бақыт әкелсе, оны қабылдауға болады деп айтады да, ондай пікір бар. Сен діншіл бола тұрса, саған бақыт, сені бақытты қылатын нәрсе ол дін болса, басты мақсат бақытты болу ғой әр адам. Мені дін бақытты қылады дейді да діншіл адам. Өз кайфың өзінде болсын. Бірақ көп діншілдер бізде өз кайфтарын бірге іледі ғой, бірге ше, навязывать етеді. Сол жерде солай істеп жүріп жаңағыдай ЛГБТ-ні пропаганда деп айтады, жаңағыдай соны бір видеоны көрсе бірдеңе істесе. Мысалы, ЛГБТ-ға қарсы шығады. Өздері туралы айтпайды ешкім. Өздері жаңағыдай біз ойбай қатты кетіп жатқан жоқпыз ба? Олай қара. Артық кетіп жатқан жоқпыз ба деп та. Біріншіден әркім өзіне жауап беру керек қой осы жерде негізі. Соны ешкім түсінбейді да. Жоқ бауырым. Жоқ, ақыретте мен саған жауап беремін. Ертең сен айтасың подкастта неге мен шақырмадың исламға? Мен саған 100 рет айттым ғой деймін, сен неге 101 рет айтпадың деп мені сұрай саласың. Жаңағы ЛГБТ туралы біз егер оны тыйым салып, қазір ақпарат туралы тыйым салады, сосын оны заңмен қудалау мүмкін, заң арқылы қылмыстық деп мойындау мүмкін. Егер солай бара берсе, бұл біз негізі фашизмға әкеледі бұл. Өйткені хомофобия ол фашизмнің бір құралы да. Фашизм ол үстемдік, ал кейін сен гетеросексуалдар хомосексуалдардан жоғары деген түсінікті енгізеді да. Онсы да нацистік Германия. Хомосексуалдар хетеродан жоғары ма? Керісінше. Біз көпшілік статистика бойынша көпшілік хетеросексуал ғой. Ал фашистік қоғамда, мысалы нацистік Германияда бір 10% мысалы хомосексуалдар бар. Соларды олар кәдімгідей стерилизация жасайды, қырады. Өйткені хетеролар жоғары деп санайды. Солар тиімдірек, елге пайдалырақ. Яғни сол қазіргі сол заңдар біртіндеп еніп сондайға әкелуі мүмкін да. Фашизмді айттың, нацизм, фашизм. Вечный рейх, мәңгілік ел. Елбасы, фюрер. Хитлер мен түсінбей қалдым ба? Сен не? Ұран ба? Ұран сияқты. Жоқ, мысалы мәңгілік ел, вечный рейх. Бір ұлт, бір Просто фашисттерде болған схема бізде де бар да қазір. Оны біз жақында қолдандық қой. Біз Майнкрафтты қойдық, үзіндісін алғанбыз. Анда прикол бар да. Біз театрда деп айтты. Театрда. Әйтпесе өмірде деп. Өмірде қолдандық оны деп па. Майнкрафт деген Моя борьба. Ол Моя борьба, ол Гитлердің жазғаны. Ал екіншісі бар, сол Майнкрафт деген, ол жаңағыдай черный юмор, қара әзіл, сондай пародия сияқты да, қысқаша айтқанда, сондай күлкілі сатира. Соны не істедік, қойдық біз үзіндісін. Сол жерде де бізде жаңағы сол пьесаны алған жігіт,
группаласым айтқан сол туралы жаңағы сен айтып отырған нәрсеңді тура біздегідей деген сияқты. андай неде прикол бар еді, германский отбасы ғой, немересі жаңа жылға сыйлық сұрайды ғой, атасы алып береді да, папа андай менің балам көрдік Майнкрафт сұрады, Майнкрафт емес дейді ғой. Атасы кетемін фюрердің кітабын апарып берген ғой, Майнкрафт сұраған. иә. ол рас. Сол мен айтайын дегенім жаңағы фашист Умберто Эко деген жазушы бар ғой, сол фашизмнің 14 белгісі деген несі бар, мақаласы. Сонда айтады, мен ұмытып қалдым қысқасы. Ұмытып қалдым ол бұл мақала. жерде біз жалпы біраз қате нәрселер, қате емес, Ол қазір мен соны есіме түсірейінші. шығаруға болмайтын нәрселерді айтып қойған сияқтымыз. Жоқ, неге? жоқ осы біз осы соңғы бір 2 Қай сөзді тағы бір оқып жүрсіңізші, 20-шы бапты творческий неге атқанда, Адамдарға тиісуге болмайды деп. иә, адамның свобода слова болу керек, 20-шы бап. ол бола ма десейші сол. Сендер сөйлей беріңдер. жүзеге аса ма ол нәрсе. Міне 14 белгілерінің бірнешеуі қара. Ксенофобия, расизм. Яғни фашизм бар жерде, ксенофобия, расизм бар. Сосын национализм, әсіре национализм және қастандық теорияларына бейімдік. Қастандық теория конспирология. Мысалы, бәрін еврейлер басқарады, тағы бәрі әлемдік үкімет бар деген сияқты теорияларға сенеді, фашистік мемлекет. Дәстүрге қатты берілгіштік, дәстүрді қатты ұстанады. Осындай нәрселер ақыры сол бірінші сол ЛГБТ-ні құртасын, осындай фашистік қоғамда. Сөйтіп байқамай қалай Ресей болып кеткенді байқамай қаласың дейді. Енді Ресей бірнеше зерттеулер сол Ресейде сондайға бара жатыр деп айтады. Сондай болуы мүмкін деп, мысалы Евроодақ та соған уайымдайды, бүкіл ғалымдар уайымдап жатыр. Өйткені заң бар да Ресейде, ЛГБТ үгітіне қарсы соттап жүреді сені. Сол келгенге рахмет деп бітіріп салам. Давайте. Сіздермен бірге болған сасақ деп. Иә, сасақ. Біз сұрадық па? Сен сұрадың ба? Не үшін сасақ? Мағынасы жоқ деді. Мағынасы жоқ? Иә. Жай қандай. Негізі көп сондай атаулар, TikTok блогерлардың көп аттары жайдан жай пайда болады. Мүмкін сасып қалғандан? Ой, жоқ. Немесе біреуді састыру үшін. 2019-да не прикол болды ғой, когда бәрі неше түрлі фамилия қойды ғой, бірдеңе балауса, бірдеңе деген ше. Сол кезде мен тұрдым да, көптің бірі болғым келіп, сасақ деп қойдым. Сасақ деген мен тілім шыға бастады ғой. Тілім шыға бастаған кезде бауырсақ сасақ деген ғой. Күшті ондай бэкграунд. Бұл не сияқты ғой? Шахмұрат Ордабаев, Шакунат. Инстаграмы, иә. Өйткені ол өзін бала кезде өз атын кім десе Шакунат дейді. Шахмұрат деген айта алмайды. Менде де сондай болған. Мен әпкемнің аты Гүлзада. Мен кішкентайым кезімде сол тілім келмей дәдә деп. Сильвестр. Дәдә деп айтып кеттім. Әлі күнге дейін дәдә деп айтамын. 30-дан асқан әйел адам, бірақ әлі күнге дейін мен үшін дәдә ол. Иә. Гүлзада деп ешқашан бетіне айтып қаптым. Қызық факт, Әмір Өсерханның өмірі. Біреуге қызық болса деп. Иә. Сосын қандай танымал кино немесе кітап, әдебиетте қандай танымал гейлерді білесің деп. Андай болады, жай деп қандай танымал кітаптарды оқуға кеңес бересің деп айтамын десем. Өйткені маған мен таңғалдырған, мысалы Дамблдордың гей болып шыққаны. Ойнаған актердің. Жоқ, кейіпкер гей. Кейіпкердің өзі. Кім айтады? Джон Роллинг. Кішкентай балалар, студенттерге сақалымыз Гарри Поттер. Жоқ, оның ешқандай несі жоқ, педофилиясы жоқ. Мына жердегі шырамың, ой. Дамблдор ондай емес. Дамблдор жақсы. Қысқа Джон Роллинг өзі айтқан. Сосын мынандай бар, асексуалдық деген білесің бе? Яғни жалпы секске қызығушылығың жоқ. Сондай кейіпкер Шерлок Холмс. Бір теория бойынша, негізгі
ұстаным бойынша Шерлок Холмс асексуал. Өйткені таза неге кіріп кеткен да, детектив, зерттеу, тергеу, ғылым бәріне кіріп кеткен адам. Соның арқасында сондай қылмыстық істерді аша алады да, асексуал болған арқасында. А екінші теория бойынша қателеспесем, кішкентай размер. не Ватсон мен доктор Ватсон мен Шерлок Холмс екеуі гей жұп. Ол теория ма? Да, возбуди уголовное дело, давай. Сондай бар. Сол өйткені бір дәлелдер келтіреді. Жаңағы ешқашан оны ол еркек екеніне гей жұп емес, оны доктор Ватсон әйел деген не бар. Негізі әйел. Кітапта ешқашан оны хи деп айтпайды да, ол деп айтпайды деп түсіндіреді да, теория бойынша. Доктор Ватсон әйел дейді. Сондай. Дәстүрлі сұрақ бізде мүмкін көрермендерге сүйікті 3 фильмді рекомендация жасайсың. Өзіңе ұнаған. Мен фильм көрмеймін ғой вообще. Аниме болсын, қане болсын. Сен аниме көреді дедің ғой, Қандай бір анимелерді ұсынуға болады? Аниме емес, манга оқимын, манга. Қай манга? Ең ұнайтыны ма маған? Ажал дәптері мысалы. Маған не ұнайды? Сигма болып кетті ғой. Ойланып кеттім ғой. Ойланғанда Сигма ойланады да. Жаган шығар, Жаган дейтін. Жаган? Не туралы? Эгоизм идеясы туралы. Блю Лок көріп пе Біз жоқпыз. Шар етпесін. В общем, эгоизм идеясы бар да ана жерде. Жақсы дамыған эгоизм идеясы ол. Сол ұнап қалды кәдімгі. Подкаст. Бізде қонақта болған бүгін Саса. Әйгілі қазақ тиктогының әйгілі өкілі, заманауи өнердің де бір керемет бір көрнекті тұлғасы деуге болады. Өте орындай. Жас болса да біраз тикток түсіріп тастаған. Қолында телефоны бар десе. Екі көзі бар, мұрны бар. Байланыс жоқ па сөздердің. Көп рахмет саған, брат. Келгеніңе әдемі әңгіме болды деп ойлаймын. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Подкаст.